Достар, сіздермен бірге мен Ақзере. Достар, бүгінгі видеода мен Тока Бокадан серия түсіретін боламын. Бұл жаңа, мен негізінде Тока Бока 1 деп видео түсірген болатын. Достар, кешіріңіздер. Бірақ енді мен басқа да серия түсіретін болып қалдым. Ренжімейсіздер ғой, ешқандай да ренжісі қой. Ал ендеше бастаймыз. Яғни мына жерде көріп тұрсаңыздар, Джек көретін қыз, мына жақсы көретін қыз, мынау Джек көретін қыз. Бірақ мына қыз добрая болғандықтан оған көмектескісі келіп жүреді. Ал ол болса көмектескісі келмей, оны керісінше жұмсап, солай істеп жүреді. Достар, сіздер дайынсыздар ма менің өзімнің ойлап тапқан сериямды? В общем, мына жерде мынау мамасы мен папасы. Ой, достар, мамасы мен папасының ұялы телефонымен байқамай ауыстырып алыппын. Ал ендеше біз бүгінгі серияларымызды бастаймыз. Уже мынау соңғы комната, наконец-то. Все. Ал енді мына заттарды басқа жерге апарып тастайын. Болды, басқа комнатаға апарып тастайын. Болдың ба, үйді жинап? Я, болдым, мен енді мен на бөлме қалды. Тез бол, енді. Так, сен түсіртейін. Так, ну все, мама, болды. Бар енді апар қой енді. Жарайды. Такс. Мен болдым. Ондеше барды, обед дайында. Жарайды. Обед. Такс. Такс, енді маған помидор керек. Вот. Бүгін бізде ең дәмді де ол кісілердің сүйікті тамағын мен бүгін жасап беремін. Ой, бір лапша жетіспей тұр екен. Такс, помидорки и помидорки. Ну ладно. Такс, енді ол кісілерге чай. Такс. Ал кішкентай ботақанға мен сок беремін. Ой, сокқа әлі таусылмапты ол қыздың. Ну все, мен обедім дайын. Мен болдым обед дайындап. Ой, сен қалай ұзақ болдың, а? Қарнымыз аш, бөле жаздадық қой. Бар енді шақыр қыздарымды. Жарайды. Тамақ ішеміз. Тұра тұрш 5 минут. Жарайды, жүр, сен тамақ ішеміз. Жарайды. Сіздің қарныңыз аспады ма? Жоқ, менің қарным ашып тұрған жоқ. Жүр. Ой, кешіріңіз. Жүріңдер, тез. Тамақ ішеміз. Ал айтпақшы, менің қызым Анастасия қайда? Анастасия қаз 5 минуттан кейін барам деген. Жарайды, ондеше, жүріңдер. Бүгін дәмді тамақ жейтін болдық қой. Кружкамды алайын. Міне. Бар, тез шақырш қызымды. Чота қызым ана телефонға кіріп кетті, ұмытып кеткен секілді. Бар, шақыр. Жарайды, қазір шақырам. Сені мамаң срочнаға шақыр жатыр. Срочна келсін деді. Ай, ладно, қоймай қойдың ғой сенде. Жүр. Мам, не болды шақырып? Қаз 5 минуттан кейін барам деді ғой. Сен 5 минут емес, 6 минут өтті. Ой, қош, осындай кезде минут сала қалмаңыз. Сен неғып тұрсың? Бар бөлмеңе? Жарайды. Кітап оқи тұрайын біраз. Кітап оқи тұрайын. Ой. То есть. Болды. Мұна жастық қандай ауыр еді. Кітабымды оқып, отыра тұрайын біразға. Тағы да, ну ладно, менің сүйікті тамағымды беріп тұр. Такс. Нем.
Өте дәмді. Өте дәмді пісіріпті. Так, мына чай. Ойбай. Ну все. Дәмді екен өте. Өте дәмді. Ой, тамақтың дәмдісі жоқ. Қызым, онда неге жедің дәмдісі жоқ болса? Чай жегем ғой. Sok өте дәмді екен. Ой, қызым, мұның не? Ой, кешіріңізші мама, мен оны қоям деп байқамай сіздің басыңызға қойып алдым. Ой, қойшы қызым. Ну ладно, біз жұмысымызға кеттік. Бізде бүгін обедтен кейін жұмыс. Ну ладно, қашан келесіздер? Біз қазір 1-2 сағаттан кейін кетіп қалатын шығармыз, жұмыстарымыз болып тұр. Сіздер үнемі жұмысқа бара бересіздер ма? Ой, жұмысқа бармасақ не болады? Жұмысқа бармасақ бұна сендерге продукты жетпей қалады. Қызым, сонда да біз одан да бай болуымыз керек. Түсінбейсің ба? Жарайды, кетіп. Ну ладно, сіңілім сен бара берем. Ну ладно, мен кеттім ондеше. Такс. Мен өзімнің сүйікті күшігіммен ойнайым. Жоқ. No. Айпад ойнайым. Вот. Күшігім сенде қарап отыр, я? Мұны нелерді кім жуады вообще? Әу! Не болды? Кітабыңды тасташ мынау? Вообще. Тасташ? Вообще-то барда сен столды жина. Не анау? Мен жина маған қалдырып кеттің ба сонда? Жоқ, мен саған қалдырып кеткен жоқпын. Енді неге тұрсың? Бар жина. Кітабы оқи бере бермей. Жина бар. Жарайды. Мен сендерді әлі тамақ ішіп деп ойладым. Терезеден қарамайсың ба не? Кітап оқып жаттым ғой. Кітапта басың қалғыр. Оқ, тез жина мыналарды. Мен жинамайым ба енді? Жина. Менің жинайтын жайым жоқ. Үстіп қоймаса мыналарды жинамайды ғой вообще. Өзім жинайым ба? Сіз неге оған ұрыстыңыз? Сен араласпаш, пожалуйста. Ол біздің мәселеміз. Ну ладно. Менде өз бір-ақ киім бар. Неге ода көп, менде біреу ғана киім. Ну ладно, енді мына ыдыстарды жуу керек. Так. Менің қарным ашып кетті, не жесем болады холодильниктен алып. Так, сырок пен наны қостым. Ням-ням-ням. Опять қарным ашып кетті. Вот, холодильникке осындай заттарды сал қою керек, әйтпесе мына соктар көп орын алып тұр. Бұл соктарды қайда қойсам болады? Жоқ, мында қоя алмаймын. Мында, мында вообще қоя алмаймын. Мында қоюға болады. Әйтпесе көп орын алып тұр бар ғой холодильниктен. Болды. Мына шығып кеткен бе? Нан қарным ашып кетті бар ғой. Так, сына жерден кружка алайын. Мына сокты ішсем қалай болады екен? Өте дәмді, енді мынаны ішедім. Мен бар боларға бірден қайттерін. Айтпақшы, сен сабақ қарамайсың ба?
Ой, рахмет айтқаныңа. Мен айтпақшы сабағымды қарап тастағанмын. Сен секілді емеспін. Мен де қарап тастадым. Ну и чё? Енді не істеймін сен? Тұр маған звондап жатыр. Алло, кім бұл? Привет, Мария. Привет. Далаға қыдыруға шығасың ба? Конечно, шығамын. Онда мен сенен келем. Жарайды. Не кисем болады, таңдап берші. Білмеймін, сен өзіңнің қалауың шығар. Қазір мен таңдасам, саған ұнамай қалады. Я, бірақ не таңдаймын енді? Енді не істеймін? Вообще непонятно ғой. О, привет. Привет. Сен менің құрбыммен сөйлеспе, ол саған ешкім емес. Ол кім? Ой, ол біздің үйдің служанкасы. Мен не осы үйдің служанкасымын ба? Мен осы үйдің қызы деп ойлағанмын. Сен неге киінбей? Жүр кеттік. Мен киімім жаман болып тұрмаған, киім таңдауға көмектесші. Сен ба мына біреуді кисейші, рюкзагы бар, сумкасы бар. Ну ладно, қазір мен мынаны кием. О, қалай? Вау, сенің үстіңдегі киімің прям күшті. Все, осыны киесің. Рахмет. Кеттік гулять тауға. Сен соткымды алып шығуға? Я, көріп тұрсың ғой. Ой, мен соткымды алып шығуға ұмытып кеттім. Ой, қойш, керек емес. Әпке, сіз қайда барасыз? Мен де барайыншы. Ой, қойшы, біз қазір келеміз. Сенің жаныңда ана Мия әпкең бар. Жарайды. Жүр, кеттік, Мария. Жүр. Кеттік. Сәлеметсіздер ме? Мен де олар секілді қыдырғым келеді. Бірақ маған әлі қыдыру қайды. Ой. Стоп. Мен iPad ойнап уже жалығып кеттім. Уже я устала. Такс. Енді кіммен ойнайым? Сенмен ойнайым ба, күшігім? Жоқ. Мия әпке бар. Мия әпке ойнайықсы. Не ойнаймыз? Білмеймін. Қуаласпақ ойнайық. Жарайды. Мен сені қуаламын, қаш. Голя. Ай! Мен сізді ұстап алам. Такс. Не шу мынау? Не шу сен өп-үлкен болып, немене үйдің ішіне жүгіріп жүрсің? Анашым, ол Мия әпкенің күнәсі емес. Ол менің күнәм. Мен оған айттым ойнайық деп. Сен сөйлемей қойш, бар. Бар бөлмеңе бар. Жарайды. Өтінем оған ұрыспаңшы. Сен де біздің ортамызға араласпа. Бар тез, мен саған бөлмеңе бар деп тұрмын. Жарайды.
Сендер немене мына үйді шашып жүрсіңдер? Мен сені үлкен деп сеніп тапсырып кеттім ғой. Мына үйде неге жүгіріп жүрсіңдер? Бұл үй сендерге жүгіру үшін арналған жоқ. Сен деген бұл үйде жүгіретін бала емессің. Бірақ Анастасия да жүгіреді ғой. Ол достарын алып келіп жүгіреді. Енді ол өзінің үйі. Ол өзінің үйінде жүгірмейді. А бұл сенің үйің емес. Ешқандай да бірақ. Екінші рет өйстіп жүгіріп жүргендеріңді көрмейін. Айтпақшы, Анастасияның өзі қайда? Ол жаңа құрбысымен кетіп қалған. Бар бөлмеңе жүгір. Адам бүгін көңілді болып келсе, көңіл күйін бұздың ғой. Бар, не қарап тұрсың? Неге мені жақтыртпай? Мені ешкім жақтыртпай. Түн болған кезде. Достар, қазір түн болады бізде. Бүкіл түн болды. Ана екі құрбы екеуі түнде кешігіп, сондай аквапарктерден кешігетін достар кімде бар? Текс. Мына жерде не құрбыны таба алмайтым что-то. Міне. Мам, қайда жүрсің сен қыз? Кешіріңізші, біз просто қыдырдық. Ну ладно, я тоже буду спать. Так. Қой, бізде ұйықтайықшы. Өзі адам шаршап тұрғанда. Қой, мен болды, бұндай жерде тұра алмаймын, мен кетемін. Ну все. Я уже достала. Такс. Мен мынауымды аламын. Киімдерімді саламын да кетемін. Мені олар ешқашан жақтыртпайды. Ал мені жақтыртпайтындарға менің керегім жоқ. Ну все, мен кеттім. Пока. Енді мен сендерді ешқашан көрмейтін шығармын. Ол кісілердің телефонын осында қояйын. Ал мен кеттім. Мен шыдамайым. Олар мені қайта-қайта. Так. Не істесем болады?
Давай мен сумкама біраз тамақтар салып алайын. Так, сырок, картошка и что болды. Ну все, мен кеттім. О, мынау қандай жер тағы? Ну ладно, мына жер тексеріп көрейін. О, мында заколка бар екен. Заколканы тағып алайын. Так, мына жерде мусорларды жинап алайыншы. Мына жерде мусорлар маған ұнамай тұр. Немене қағаздар мынау? Тағы. Мына қағаздар демек керек те. Ендеше бұл қағаздар тұра берсін. Мен мына мусорный қағаздарды тастайын мусорға. Мына гаражда мысықтар бар екен ғой. Ой, қандай сүйкімді өздері. Мен енді олардың жанында тұратын боламын ба не? Так, сенді мынаны да тастайын. Барып көрейінші, басқа жағында нелер бар екен. О, мен енді қыста тоңбайтын болдым. Киім бар, шапкам бар. Шапкам бар. Ура! О, мен вообще қыста тоңбайтын болдым ғой. Мұнда киімдер бар екен. Вау! Мен ендеше мына киімдерді чемоданыма салып алайын. Так, маған мына киім керек, және мына киім керек. Қалған және мына киім керек. Және маған қыс болса мына киім керек. Ну ладно, осы киімдерді ала салайын. Болды. Ал мына тамақтарды мен келесі күнге қалдырамын. Болды. Так. Тамақтарды қалай істеймін? Ой, что-то менің тамағым дұрыс шықпады. Так. О. Мынаны мен ертеңгіге тамаққа қалдырайын. Бүгінше біраз тынығайын. Хорошо, что мына жерде тыныштық. О, таң атты. Так. Таңды мен өте қатты жақсы көрем. Таңды қатты жақсы көрем. Так, сенді. О, қарным ашып кетті. Мен мына тамақты, мынаны жеп алайын. Енді бұдан басқа тамақ жоқ. Енді не істесем болады? Так. Ла-ла-ла. Сәлем. Сен мұнда не қылып жүрсің? Сәлем. Бұл не, сенің жерің ба? Жоқ, мен өзім жай келгенмін. Жарайды, танысайық. Менің есімім Лора. Менің есімім Мия. Мен танысқаныма өте қуаныштымын, себебі менің мүлдем досым жоқ. Менің де.
Сен сабақтан келе жатырсың ба? Иә. Сен неге сабаққа бүгін бармайсың? Мен сабаққа бүгін бара алмадым. Мен негізінде сабақты жақсы оқимын. Сумкамның ішінде киімдерім бар. Жарайсың. Мен қазір мына заттарымды жинап алайын. Мен негізінде шынымды айтсам, мына киімді кигім келмейді. Негізінде. Бұл киім маған өте қатты ұнайды деп айта алмаймын. Маған мына киім ұнайды. Болды, енді мен мына киімді сақтап қояйын. Болды. Сен мына кітап жайлы білесің бе? Мына кітапты сен қайдан алдың? Мен оны білемін. Мінекей қараш. Сен тапсырмалардың бәрін орындап тастадың ба? Иә. Міне. Так, сынау керек емес. Қазір. Онда жесе менің үйіме бар. Жоқ, мен сенің үйіне бара алмаймын, ол ұят емес пе? Қайдағы ұят? Менің анам ұят деген сөзді ұнатпайды. Сондықтан да қазір мен сені үйге алып келген кезде ұялма. Өйткені анам ұялатын балаларды ұнатпайды. Яғни ұнатпайды дегенде ренжіп қалады. Менің анам егерде сен дос тауып алсаң, оны үйіңе алып кел, маған таныстыр деген, мен оған да сыйлығым бар деп айтқан. Жоқ, маған сыйлық керек емес. Такс. Такс. Сен неге ұзақ болып жатырсың? Жарайды, мен онда шешемен бірге үйіне барайын. Бірақ сен неге ұзақ болып жатырсың? Мұнаны жаба алмай жатырмын. Мынау чемоданымды жабу мүмкін емес. Жаңа ғана жабылған еді. Ондеше, такс. Қап-құрсақ, мынау ашылмай жатыр. Так, мынаны қояйын. Мында менің киімдерім қалып қалыпты. Саған что-то чемодан керек емес секілді ғой. Сенің чемоданыңа не болып қалды өзі? Білмеймін. Болды, мен дайынмын. Мына чемодан маған неге киімдерді қолыңа ұстап алғансың? Киімдерді қолыңа ұстамай қойсаңшы. Жоқ, менің киімдерді қолыма ұстағым келмейді. Яғни айтқанда, қолыма ұстағым келеді. Себебі мына біреу саған одеялды, мына біреу чемоданда керек емес. Жүр кеттік. Қайда жүр, менің үйіме барамыз. Рахмет саған. Сенің жасың нешеде? Менің жасым 10-да. Менің де жасым 10-да. Міне, мынау менің үйім.
Қызым, үйге досыңды алып келгенсің бе? Иә, бұл менің досым. Сіз өзіңіз айтып едіңіз ғой, сенің дос бар ма деп. Міне менің досым. Мен сенің курткаңды киіп көрейінші. Мен сенің мынауыңды киіп көрейін. О, қызым, жүр мен саған ондайша бөлмеңді көрсетейін. Міне мынау енді сенің бүгіннен бастап бөлмең болады. Не? Бұл бөлме өзің біл қайда жатқың келеді. Иә, бірақ мына компьютерға тиіспе, ол компьютерда менің анам жұмыс істейді. Иә. Керемет екен. Екеуің бірге сабақ қарайтын болдыңдар ғой. Сенің кітаптарың қайда? Менің кітаптарым мектепте. Мектепке кітап тастап кетуге бола ма? Иә, шкафчиктерің болады. Сенде шкафчик бар ма? Иә, менде шкафчик бар. Мен оған өзімнің кітаптарымды салып қоямын. Ал сіздер қайда жатырсыздар? Біз екеуміз мына бір төсекте жатамыз. Иә, қара. Иә, ол кісілер сонда жатады олар. Керемет екен. Қазір мен сендерге тамақты әзірлеп берейін. Сен болды, енді осы жерде тұрасың. Мен сені қызым деп атай берсем бола ма? Не? Сен бүгіннен бастап Лораның сіңілісісің. Лораның шын ба? Иә, ол сенен бір ай үлкен, иә? Неше әлде жастысыңдар ма? Иә, менен бір ай үлкен, мен одан жол бойы қашан деп сұрадым. Сенің туған күнің қашан еді? Шілденің 12-сі. Менің туған күнім болса тамыздың 17-сі. Ал менікі болса қыркүйектің 2-сі. Ал менің туған күнімді білесіңдер ма сендер? Қарашаның 15-сі. Өте көңілді. Анашым, сіз просто сковородканы ұстап тұрсыз ғой? Ой. Анашым, сіз өте күлкілі болып тұрсыз. Ой. Кім жет бүгін тамақ? Мен емес. Неге? Өйткені біз асханада тойып жеп алдық. Мен ондайша барып, ан жаққа барайын. Жоқ, енді өзіңнің сіңіліңнің қасында тұра тұрсаңшы. Жарайды. Мен ондайша жеймін. Мен жемеймін, мен каса жеп алдым. Сіздермен бірге болған өте көңілді екен. Ойбай, сағат деген қанша? Ойбай, сағат деген 10 болып қойыпты ғой. Достар, айтпақшы мен сіздерге достар дей. Так, сағат деген 10 болып қойыпты. Ой, бәсе. Қыздарым, тұрыңдар. Тұрсаңдар. Сағат неше болды? 10. Сағат 10 емес, сағат деген 12 болды. Тапатал түс болды. Немене? Өй, тұрсай. 12:30 болып қойыпты ғой. Ой,
түнге дейін соткыш құлағасыңдар ма? Анашым, сіздер де соткыш құлаған секілдісіздер ғой. Ой, неге бізді әлгі Мия оятпаған, мен барып келейінші, сендер жуына беріңдер, я? Жарайды. Анашым, өтінем, оған ұрыспаңыздаршы. Сен араласпаш? Я, біз бар келуіміз керек. Неге ол бізді оятпаған? Еще вообще бізге завтрак жасамаған. Ол қайда жүр сонда? Ужас! Ол қайда кетуі мүмкін? Біз болдық. Все. Анда не болып жатыр? Мама, папа, сіздерге не болды? Мия үйде жоқ. Немене? Не? Мия әпке қайда кетеді? Мия қайда кетеді сонда? Қалай ол Мия кетеді? Менің қарным ашып тұр, тамақ істегім келіп тұр. Анашым, сіз тамақ жасай аласыз ғой? Ой, қызым, қойшы сен. Ол қалай кетіп қалады? Стоп! Айтпақшыдай. Может быть, біздің зато балкон босайды? Хорошо, что біз балконға күшті нәрсе істейміз. Қалай істейміз? Біздің үйге қонақтар келеді бүгін. Қонақтар деппін ғой, біздің үйге 5 күннен кейін білесіңдер, қонақ келеді. А потом қонақ келгенде мына үйдің бәрін кім безендіреді? Біз безендіреміз бе? Және менің өзімнің күтушім бар деп қонақтарға мен өзімнің класстастарыма айтып қойғам. Мен де өзімнің класстастарыма айтып қойғанмын, менің қызметшім бар деп. Қалай ол кетіп қалады? Мен оны по-любому табамын. Қайдан табасыздар? Сендер күте тұрыңдар. Біз оны іздейміз. Жоқ, біз оны по-любому іздейміз. Ой, сіздер еще жұмысқа ол үшін бармадыңыздар, ал біз үшін барасыздар ма сонда? Қызым, сен түсін бізді. Біз сендер үшін қалғымыз келеді, бірақ бұл жол жұмыста біз шұғыл түрде шаруамыз болып тұр деп звондаймын. Алло, Басеке. Алло, бастық. Кешіріңіз, бізде бүгін шұғыл жұмыс болып тұр. 5 күнге. Ана, неге 2 күн? Сендер үшін. Қандай жұмыс ол? Бүгін бізде шұғыл жұмыс болып тұр. Қызымызды жоғалтып алдық. Сол қызымызды іздеу үшін. Қай? Мия ма, Анастасия ма? Әлде кішкентай қызың ба? Мен Анастасияны жоғалтып алдым. Мия ол жай қонаққа келген қыз. Жарайды ондайшы. Жарайды. Сендер не 2 күн іздейсіңдер ме? Жоқ, сосын 2-ші күні жарайды, мазаңды алмайын, сосын жауап бересің. Жарайды, сау болыңыз. Болды, кеттік. Қыздарым, сау болыңдар. Деуге барамыз. Ой, олар как всегда кетіп қалады. Достар, осымен біздің 1-ші сериямыз бітті. 2-ші сериясы және олардың тапқанын қаласаңыздар, маған лайк басып, подписать етіңіздер. Бірақ негізінде шынымен де ол қызды тауып алады. 2-ші серияда оны тауып алады, достар, сырыз қызық болу үшін. Сосын ары қарай мен не болатынын айтпаймын. Оны тауып алады. Сосын ары қарай не болады деп ойлайсыздар? Комментке жазып кетіңіз.